Сөздікпен жұмыс. Проблеманы қою. Постановка проблемы. Formulation of the problem. Компьютерлік эксперимент. Компьютерный эксперимент. Computer experiment. Туындаған проблемаларды шешу адамның жан-жақты дамуы мен жалпы қоғамда өмір сүруі үшін маңызды. Әр адамның атқаратын қызметіне өмір сүру жолына байланысты күнделікті өмірде әр түрлі проблемалар туындайды. Кездескен қиындықты сабырмен және ақылмен жеңе білу адамның маңызды қасиеттерінің бірі. Проблеманы қою дегеніміз нақты шешуді қажет ететін проблеманы анықтау, тақырыпты проблемалау. Нақты мәселені зерттеп отырған адамның алдында көкейтесті мәселе ретінде тұруы мүмкін. Баланы азамат етіп тәрбиелеуде, болашақ өмірге дайындауда мектептегі пәндердің рөлі өте жоғары. Өмірдің барлық саласын қамтитын бұл пәндер арқылы әр пәннің өзіне ғана тән есептері мен тапсырмалары ұсынылады. Осы тапсырмаларды шешу барысында адамның ақыл ойы жетіліп, пайымдауы артады. Қоғамда өмір сүруге бейімделіп, ой өрісі қалыптасады. Программалы ортасында берілген есептер негізінен белгілі бір оқиға немесе құбылысты компьютерде модельдеуден тұрады. Біз алдыңғы бөлімде Python программалау тілінде тармақталған алгоритмдерді пайдаланып, программалау жолдарымен таныстық. Программалауды жақсы меңгеру үшін әрине тек программалау тіліндегі операторлардың жұмысын білу жеткіліксіз. Ол үшін біріншіден қойылған есепті программалау тілінде шешу қадамдарымен таныс болу керек. Екіншіден программалау барысында есептердің математикалық тұрғыдан тиімді алгоритмін құра білу керек. Программалау процесі белгілі бір оқиға немесе құбылысты компьютерде модельдеуден тұрады. Тармақталған алгоритм немесе жалпы программа құру қандай кезеңдерден тұрады деген сұрақ туындайтыны анық. Есептің программасын құрастыру кезеңдеріне тоқталатын болса, бірінші проблеманы қою немесе бастапқы деректерді өңдеу, яғни есептің шартын оққаннан кейін не мәселені шешу керектігін анықтауымыз қажет. Былай айтқанда, яғни ауызша ақпараттық моделін құрастырамыз. Формалдау – ойлау нәтижелерін нақты тұжырымдау, яғни математикалық моделін құрастырамыз. Үшінші – алгоритмдеу. Бұл дегеніміз сол есептің алгоритмін құрастыру. Төртінші – программалау. Алған есебіміздің алгоритмін кез келген программалау тіліне аудару. Компьютерлік эксперимент соңғы, яғни программаны тестілеу мен қатесін түзету. Манағы алгоритмнің құрған программамызды қандайда бір программалау тіліне салғаннан кейін оны қатесін түзетіп, тестілеу жүргізетін боламыз. Осы аталған кезеңдердің барлығы да берілген есептің программасын құру үшін өте маңызды. Солардың арасындағы ең маңыздыларының бірі проблеманы қою кезеңі болып табылады. Бұл кезең қаншалықты мұқият орындалса, берілген есептің программасында дұрыс шығатына соншалықты сенімді боласың. Проблеманы қою кезеңінде келесі әрекеттер орындалады. Бірінші, проблеманы қою кезінде түпкі мақсат нақтыланады, әрі проблеманы шешудің жалпы тәсілі таңдалады. Екінші, берілген есептің шешімдері анықталады. Үшіншіден, қарастырылған объектінің жалпы қасиеттері зерттеледі, программалау жүйесінің мүмкіндіктері талданады. Төртінші, есепті шығару үшін қандай кіріс деректері қолданылатыны анықталады. Бесінші, есепті шығару барысында қандай шектеулері бар, программа бұл шектеулерден қалай өтуі керек деген сұрақтарға жауап беру керек.